бүгін түркияда алдағы 5 жыл ел басқаратын президенттің есімі белгілі болады халық таңертеңнен белсенді бауырлас елдегі саяси науқанның барысын әртпесім Мерверт қанаға айтып берсін Саяси дода жергілікті уақытпен таңғы сағат 8.00-ден 17.00 арасында өтеді. Бүгін 191 мыңнан астам сайлау ұчас кесінде 60 миллион 721 745 кісі дауыс береді. Бұл ек апта бұрынғы сайлаушылармен шамамен 23 мыңға көп. Себебі 14 күннің ішінде 30 адам 18 жасқа толған мен бұл сайлаудан үлкен үміт күтемін болашақты күтемін бұл біздің жастар мен ұлт үшін бұл бір референдум біздің азаматтарымыз дұрыс шешім қабылдайды деп сенемін түркия ішкі істер министрінің айтуынша президенттік сайлаудың екінші турында дауыс беру басталғаннан бері ешқандай құқық бұзушылық тіркелмеген 08 түркияда таңғы сағат сегізден дауыс беру процесі басталды әзірге қауіпсіздікке қатысты проблемалар болған жоқ бұл сайлауға біздің алты жүз қызметкеріміз полиция жандармерия жағалау күзеті және күзетші жұмылдырылды сайлаудың және жәшіктердің қауіпсіздігін қамтамасыз ету мақсатында барлық үйлестіру жұмыстары жоғарғы сайлау кеңесімен жалғасуда жалпы елде сайлаушылардың басым бөлігі үшірі қалада орналасқан ыстамбулда 11, анкарада 4, измирде 3,5 миллиона миллионнан астам адам бар ал жер сілкінісі болған аймақта 9 миллионнан астам сайлаушы тіркелген seçимлеріміз... бірінші турдағыдай біздің азаматтар ел ішінде де шетелде де белсенді қатысуда әзірге сайлау еш қиындықсыз өтіп жатыр бұл сайлауда тек президенттікке үміткерлер бақ жатқандықтан нәтижені тезірек жариялаймыз 14 мамырда өткен жалпы халықтық сайлауда дауыс беру құқығына ие бүтін процент азамат қатысқан бірінші турда елдің қазіргі президенті республикалық альянс коалициясының өкілі режеп тайып ердоған қырық бүтін процент ал оның оппозициялық қарсыласы халық альянсынан үміткер республикалық халық партиясының жетекшісі кемал кылычтарұлы қырық төрт бүтін жүзден процент дауыс жинаған еді бірінші турда үміткерлер үшін елу меже болса бұл жолғы саяси додада бір дауыстың өзі шешуші үш болмақ меруерт қанағат түркиядан